Енді қазақстандықтар бірінші желтоқсанда демалып, той тойламайды. Себебі парламент мәжілісі тұңғыш президент күнін мемлекеттік мерекелер қатарынан алып тастау туралы өзгерісті енгізді. Осылайша төменгі палата мереке күндеріне қатысты заң жобасын мақұлдап сенатқа жолдады. Бұл мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінің депутаттық құрамының ұсынысы болатын. Қазір ғана түсіндіріп айтты ғой. Бұл мереке аталып өтіледі. Ешқандай өзгеріс жоқ, бірақ та демалыс күн болмайды, мен түсінгенім. Қалғаны бәрі қалады. Жалпы мерекелік күндерді реформасы болды ғой. Соның аясында шығар жасалған нәрсе. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың 30 жылдағы еңбегін насихаттап, экс-президент туралы қиылы фильмдер көрсетіліп, жалпы халықтық мерекелік шараға айналған күнді қазақстандықтар 10 жыл бойы тойлап келген еді. Енді бұл күн мемлекеттік рәміздер күні, алғыс айту күні сияқты мемлекеттік емес мерекелер қатарында қалып отыр. Экс-президенттің күнін мерекелеп отырмыз. Енді бұл сезетінде шығар енді. Бұл депутаттардың өздерінің осы заң нормасына ұсынған ұсыныстары. Бұл кезекті мерекелік күндердің ережесін реттеу сипатындағы енгізілген. Жалпы енді қалай деп айтсам болады, адамның тірі кезінде ондай мерекелерді, атауларды қойған жалпы дұрыс емес деп ойлаймын. Сондықтан бұл мереке болумен қалады, бірақ мемлекеттік мереке емес. Осылайша экс-президент Назарбаев елбасы статусынан қауіпсіздік кеңесті басқарудан айырылды. Билік партиясынан да кетті. Енді оның меншікті мерекесі тұңғыш президент күні де өз салмағын жоғалтады. Еске сала кетейік, есесіне қазақстандықтар биыл тарих еншісінде қалған 25 қазан республика күнін қайта атап өтетін болды. Мемлекет басшысының ұлттық құрылтайдағы тапсырмасына сәйкес мерекелер туралы заңға осы өзгерісті енгізіліп, 25 қазанда ұлттық мереке республика күні ретінде айқындап, 16 желтоқсан тәуелсіздік күні мемлекеттік мереке ретінде белгіленетін болды. Күз айлары сайлау науқанымен қызбақ. Өздеріңізге мәлім, президент Қасым Жомарт Тоқаев жолдауда осы күзде мерзімінен бұрын президенттік сайлау өтетінін мәлімдегенді. Сондай ақ Тоқаев осы сайлауға түсіп бақ сынамақ. Мемлекет басшысы Қазақстанда президентті бір мезгілге 7 жылға сайлауды ұсынғанды. Қоғамды алаңдатып отырғаны, Қасым Жомарт Тоқаев қолданыстағы заң бойынша президенттікке 5 жылға сайлануға түсе ме, әлде жаңа өзгеріспен 7 жылға түсе ме? Сарапшылардың пікірінше, егер Тоқаев 5 жылға түссе, кейін тағы 7 жылға сайланамын деп кандидатурасын ұсынуы мүмкін. Ал бұған дейін Тоқаев ел басшылығына 2 мерзімнен артық түспеймін деген болатын. Бұл орайда мәжіліс спикері алда сайланған президенттің 5 жылдан кейін тағы 7 жылға сайлануына шектеу қою керек дейді. Бұл осы маңызды мәселе биылғы сайлауда басталу керек деп есептейміз. Оны 5 жылға ары қарай соза берудің қажеті жоқ. Егер біз биыл 7 жылдық кіргізбесек, бұл реформа тағы 5 жылға ары қарай созылып кетеді. Сол жүйе кірмесе, 5 жылға президент сайланса, биылғы сол сайланған президент сол 5 жылдан кейін тағы да 7 жылға сайлануға құқықтық мүмкіндігі пайда болады. Міне бұл мәселені біз бүгінгі күнде шектеуіміз керек. Ал сайлауға аманаттықтар өз үміткерін ұсына ма деген сұрақ туындады. Партия серкесі қазір президенттің кандидатурасын қолдаймыз деп отыр. Аманат партиясы өз кандидатурасын әрине ұсынады. Енді бұл мен қатыспайтыным белгілі ғой, мен қатыспаймын. Мен сол сайлауға қатысатын лайықты тұлғаны, лайықты кандидатты мен қолдаймын. Оны бүгін өздеріңіз де сезіп тұрған шығарсыздар, ашық айтайын, ол Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Сол кісінің кандидатурасын келесі сайлауға баратын болса мен қолдаймын. Ал енді Аманат партиясынан бара ма, Қасым Жомарт Кемелұлы немесе басқа ұйымдардан бара ма, оны президент өзі шешеді. Кезінде Аманат партиясы біз президенттің қоғамдық тірегіміз деп жариялаған еді. Сондықтан партия әрқашан президентті қолдаймыз, деді мәжіліс төрағасы. Әзірге халық күтіп отырған саяси доданың қашан өтетіні белгісіз, себебі президенттің тиісті жарлығы шыққан жоқ. Ал парламент жарлық шығып, сайлау күні белгілі болысымен президенттік сайлау туралы заңнамаға бір мезгілде 7 жылға сайлау нормасын тез арада енгізіп, жедел қабылдайтын сияқты. Ақтөбе облысында елді мекендерді газдандыру бойынша 19 жоба жүзеге асырылуда. Бұл бағытқа бюджеттен 9,2 миллиард теңге бөлінді. Жақында магистральдық газ құбырлары облыстың 2 ауданында салтанатты түрде іске қосылды. Көптен күткен газ Қобда ауданының Жаңаталап ауылына да келді. И наконец газ, долгожданный газ. Газ құбырының ұзындығы 11 шақырым, ал құны 268 миллион теңге. Көгілдір отынмен 100-ге жуық жеке үй мен 3 әлеуметтік нысан қамтамасыз етіледі. Жыл басынан бері жоспарланған 323 елді мекеннің 144-іне газ жүргізілген. Мәртөк ауданының Жаңатаң ауылында тағы бір магистральды газ құбыры іске қосылды. У нас в области... Біздің облыста халықты газдандыру пайызы 92,6% құрайды. Биыл 9 мың халқы бар, 9 елді мекен газдандырылады.
Шенеуніктердің айтуынша, бірінші кезекте желілер халықтың көші-қоны бойынша жоғары көрсеткішке ие ірі ауылдарға жеткізіледі. Мұнда елді мекендер ауыл шаруашылығына жағдай жасалған үлкен жолдардың жанында орналасқан. Ақтөбеде кәсіпкерлер үшін TEDx форматында кәсіп Talks форумы өтуде. Форумға қатысушыларды кең мүмкіндіктер, танысу, қарым-қатынас және алға жылжу, тәжірибе алмасу алаңы біріктірді. Іс-шараны Атамекен Қазақстан Республикасы ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырды. Кәсіпкерлер жаңа қызықты технологияларды тағатсыздана күтуде, өйткені біздің бизнесіміз бір орында тұрмайды. Инвесторларды Ақтөбе облысының кәсіпкерлері көбірек тартады. Осы 9 жыл ішінде Ақтөбе филиалы 2000-нан астам өтінішті қарады, яғни бұл бизнесті қорғау. 23 миллиард теңгеге біз кәсіпкерлеріміздің құқықтарын қорғадық. Өтеусіз негізде 20 мыңға жуық қызметтер мен консультациялар көрсетілді. Форум кәсіпкерлер үшін тегін интенсив ашты. Нон-стоп режимінде әр 20 минут сайын форум алаңында бизнесті жүргізудің түрлі салаларынан практикалық кейстері бар жаңа сарапшылар пайда болды. Табысты бизнесмендер мен ірі компаниялардың басшылары өздерінің тәжірибелерімен бөлісті. Олар жаңадан бастаған кәсіпкерлерге жағымсыз көзқарастардан қалай арылуға және жетістікке қалай жетуге болатынын айтты. Біздің әр уақытымыз ақша. Мен ұсынатын бүгінгі ақпарат қаржыландырудың балама көздері. Мен мемлекеттік гранттар ғана емес, түрлі қорлар, үлестік қаржыландыру, венчурлық инвесторларды қалай тарту керектігі туралы айтып беремін. Кез келген кәсіпкер өз командасына сенімді болу керек. Жас кәсіпкерлермен кездесу өткізу үшін тәлімгерлік маңызды деп санаймын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өз жолдауында келесі жылдан бастап жастар кәсіпкерлігін қолдау үшін жылдық 2,5%-бен жеңілдетілген шағын несие берудің жеке тетігі іске қосылатынын атап өтті. Ақтөбе облысында 73 мыңнан астам кәсіпкер мен өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтар тіркелген. Бұл ретте бизнес өңірдің еңбекке қабілетті әрбір үшінші тұрғынын жұмыс орындарымен қамтиды. Бизнес это манипуляция информации. Бизнес бұл ақпаратты басқару. Бұл кәсіпкерлер үшін өте маңызды. Кәсіпкерлер қандай ақпарат алғысы келеді? Ол қаржыландыру, қолдау, экспорт мәселелері бойынша. Бизнес кездесулердің мұндай форматы әрқашан сұранысқа ие дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі таңда алға жылжу және даму үшін жаңа тенденцияларды ұстану керек. Мастер-класстарда талданған ең маңызды нәрсе бұл әлі жұмыс істеуге тура келетін бизнес процестер. Алматы қаласында төтенше жағдай кезінде шектеу шараларын сақтамай жасырын ойынхана ұйымдастырған үшін ойынхана иесі абақтыға тоғытылды. Алматы қалалық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері төтенше жағдай кезінде заңсыз ойын бизнесін ұйымдастырған астыртын казино ұйымдастырушысына қатысты сотқа дейінгі тергеуді аяқтады. Осы жылдың мамыр айында жүргізілген жедел тергеу шаралары барысында Алматыда ойын бизнесі туралы заңның талабын бұзған жасырын казино анықталды. Тексеру кезінде мекемеде ойыншылар мен жұмысшылар болған, әрі покер үстелі 13 тана ойын автоматы, рулетка үстелі, сондай-ақ компьютерлік техника, ноутбук, теледидарлар және ұлттық, сондай-ақ шетел валютасындағы ақша тәркіленген. Сонымен қатар астыртын казинода тек тексерілген клиенттерге ғана кіруге мүмкіндік беретін клиенттік рұқсат жүйесі орнатылды. Одан ақша қаражатын алу, айыпталушылардың карточкалық шоттарына аудару арқылы жүзеге асырылды. Айыпталушылар кінәлі деп танылып, әртүрлі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасына кесілді. 6 қыркүйекте жолаушы көлігімен бірге жанып кетті. Оқиға Чапай Жаңақала Сайқын тас жолында тіркелген. Қайғылы оқиға жайлы Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті өкілдері мәлімдеді. Белгілі болғандай, Toyota Hilux темір тұлпардың жүргізушісі рөлге ие бола алмай қалып, жол жиегіне түсіп кеткен. Салдарынан автокөлік жанып, оның иесі оқиға орнында жан тапсырды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасы бастығының орынбасары Олжас Ибраимов мәлім еткендей, жыл басынан бері 205 жол-көлік оқиғасы орын алып, салдарынан 67 адам қайтыс болса, 251 тұлға түрлі дене жарақатын алған. Жол көлік оқиғасы туралы видеоны куәгерлер ұялы телефонға түсіріп алған. Аталмыш ақпарат желіде тарап кетті. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөліміне сай сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Биылғы жылдың 8 тамызында сағат 22:00 шамасында Бәйтерек ауданында жеке үйдің ауласындағы Мир маркалы тоңазытқыштан 5 жастағы баланың зорлықпен өлім белгілері жоқ мәйіті табылды. Баланың денесін анасы тауып алды. Шешесінің айтуынша, 3 баласы да көшеде ойнап жүрген, бірақ кешке қарай үйге екеуі ғана оралған. Мұны білген әйел 1 сағат бойы аудан бойынша кіші ұлын іздеген. Кейін үйінің ауласына кіріп, ескі жұмыс істемейтін тоңазытқыштың ішінен бүлдіршіннің денесін тауып, шұғыл жедел жәрдем шақырған. Дәрігерлер оқиға орнына жеткенде баланың
өлімін тіркеді. Сотқа дейінгі тергеу аясында баланың мәйтіне медициналық зерттеу тағайындалды. Аталған факт жазатайым оқиға ретінде тіркелді. Жазатайым оқиғалардың алдын алу үшін полиция департаменті барлық ата-аналарға кішкентай балалар үшін өте қауіпті болуы мүмкін көптеген саяжайлар мен жеке аулаларда тұрған ескі тоңазытқыштарға ерекше назар аударуды сұрайды. Батыс Қазақстан облысының прокуратурасы ауыл шаруашылығындағы жер учаскелерін мақсатты пайдалану мәселелерін тұрақты бақылауда ұстайды. Мемлекет басшысының тапсырмалары аясында прокуратура органдары пайдаланылмайтын ауыл шаруашылығы мақсатындағы жерлерді мемлекетке қайтару бойынша шаралар қабылдауға бағдарланған. Ағымдағы жылы Қаратөбе ауданының прокуратурасы талдау нәтижесінде мақсаты бойынша пайдаланылмаған 28 мың гектардан астам жайылымды анықтады. Нәтижесінде прокуратура актілері бойынша жалпы кадастрлық құны 70 миллион теңгеден асатын жер учаскелері мемлекетке қайтарылды. Қазақстанда балабақша тәрбиешілердің жалақысын көтеру жоспарланып отыр. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Бұл ретте бір тәрбиешіге балалар санын 2 есе қысқарту ұсынылады. Бүгінде бір тәрбиеші балалар саны 25-тен 30-ға дейін жететін топтарда жұмыс істейді. Осы жолдау аясында қазіргі таңда соңғы 3 жылда мектепке дейінгі тәрбиешілердің еңбекақысын көтеру жолға қойылды. Олардың кезекті еңбек демалыс күндерін көбейту. Соның үшін енді жолдауға айтылған бұл енді мектепке дейінгі ұйымда тәрбиешілердің жаңа жұмыс көлемін азайту. Бұл енді бұрын бір топта 24-25 бала болатын болса, бір тәрбиешімен енді осы жолдау аясында тапсырмаға сәйкес бір топта 12 адам тәрбиеленуші болады. Бұның өзі балалармен жеке жұмыстануға, балалардың жаңағы әрқайсысының даму мүмкіндіктерін ескере отырып, олармен бөлек жұмыстануға мүмкіндік туады. Бүгінде Орал қаласында 50 мемлекеттік және 84 жекеменшік балабақша бар. Онда 18 мыңға жуық бала тәрбиеленуде. Мұғалімдерге жүктемені пилоттық жобада өзгерту жоспарлануда. Қазір эксперимент ретінде 48 балабақша таңдалды. Мұнда әр топқа 2 тәрбиешінің жұмысын енгізу жоспарланған. Пилотный проектті 6 облысқа енсе, осы биылғы оқу жылында бізде Батыс Қазақстан облысына енгізілген, біздің осы мұрагер бөбек жайын енгізгелі отыр екен. Біз өте қуаныштымыз. Яғни біздің бір тобымыз алып отыр Самұрық тобын, мектеп алдаяқ тобын. Яғни бұл топта жаңа стандарт талабы негізінде жалпы мектепке дейінгі тәрбие оқыту стандарт талабын негізінде жүргіземіз. Биылғы оқу жылында 348-ші бұйрық негізінде жаңа балалардың қызығушылығын, қажеттілігін ескеру. Жолдауда да біздің президентіміз айтып кеткен мектепке дейінгі жаста балаға өте аса көңіл бөлу, баланы қауіпсіздігін сақтау, жаңа оның қызығушылығына қолдау көрсету деген сияқты. Тәрбиешілердің жұмысын күні бойы ұзартуды жоспарлағандықтан, олардың жалақысы да өсуі керек. Бүгінде ол шамамен 150 мың теңгені құрайды. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, Мечта дүкендер желісі арнайы жеңілдіктер науқанын жалғастырады. Науқан барысында тума-туыс, дос шараның көңілінен шығатын үйге арналған техника мен заманауи сандық форматтағы құрылғыларды сатып алудан қапы қалмаңыздар. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, шаң сорғыш, тоңазытқыш пен ас үйге арналған барлық техниканы сатып алуға болады. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, көптен бері қала, бірақ үлгермей жүрген нәрсеңізге қол жеткізіңіз. Оқу жылына арналған жаздың соңғы науқанын жіберіп алмаңыз. Екінші тауарға 20%, үшінші тауарға 50%, төртінші тауарға 70%, бесіншісіне 99%-ға дейінгі жеңілдік, немесе 20%-ға дейінгі Мечта кэшбэгін ала аласыз. Және осының барлығын 12 айға дейін Каспи банк арқылы бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Келіңіздер, біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы 6А мекенжайында асыға күтеді. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы Мечтадан тиімді бағамен сатып алыңыз.